Атырау қаласында жайық өзенінің деңгейі бір тәулік ішінде 9 сантиметрге көтерілді. Қазір мұндағы су деңгейі 396 сантиметрге жетті. Қауіпті деңгей 550. Батыс Қазақстан облысы жағынан келетін судың есебінен жайық өзенінің деңгейі Индербор кентінің тұсында 9 сантиметрге көтеріліп 547 сантиметрге жетті. Қауіпті деңгей 845 сантиметр. Махамбет кенті маңында жайық өзенінің деңгейі бір тәулікте 8 сантиметрге көтеріліп, су деңгейі 672 сантиметрді көрсетіп тұр. Қауіпті деңгей 850 сантиметр. Ал жалпы көктемгі тасқын басталғалы бері 355 сантиметрге көтерілген. Қиғаш Шортанбай бекетіндегі су деңгейі тәулік ішінде 6 сантиметрге көтеріліп, қазір мұндағы су деңгейі 193 сантиметр болып тұр. Қауіпті деңгей 5 метр. Жем өзенінің деңгейі бір күн ішінде 11 сантиметрге төмендеп 192 сантиметрді көрсетті. 17 сәуір күні Иректі су қоймасынан секундына 345 текше метр су жіберілуде. Атырау қаласында жайық өзенінің деңгейі бір тәулік ішінде 9 сантиметрге көтерілді. Қазір мұндағы су деңгейі 396 сантиметрге жетті. Қауіпті деңгей 550 сантиметр. Батыс Қазақстан облысы жағынан келетін судың есебінен жайық өзенінің деңгейі Индербор кентінің тұсында 9 сантиметрге көтеріліп 547 сантиметрге жетті. Қауіпті деңгей 845 сантиметр. Махамбет кенті маңында жайық өзенінің деңгейі бір тәулікте 8 сантиметрге көтеріліп, су деңгейі 678 сантиметрді көрсетіп тұр. Қауіпті деңгей 850 сантиметр. Ал жалпы көктемгі тасқын басталғалы бері 355 сантиметрге көтерілген. Қиғаш Шортанбай бекетіндегі су деңгейі тәулік ішінде 6 сантиметрге көтеріліп, қазір мұндағы су деңгейі 193 сантиметр болып тұр. Қауіпті деңгей 5 метр. Жем өзенінің деңгейі бір күн ішінде 11 сантиметрге төмендеп 192 сантиметрді көрсетті. 17 сәуір күні Ереклі су қоймасынан секундына 345 текше метр су жіберілуде. Жарқынай Қанатова, Тілек Асқаров, Нұрлан Шамғанов, Каспия Ньюс. Арнайы ТДК 42 канал үшін Атырау облысынан.